Хабармыз жалғастырамыз. Маусымның 9 күні Шухов көшесі 30 мекенжайды орналасқан баспана қызыл жалынға оранды. Өрттің шығу себебі газ балонын дұрыс пайдаланбау. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Міне, осындай оқыс оқиғалардың алдын алу мақсатында құтқарушылар көп қабатты тұрғын үйлерде рейд ұйымдастырып тұрғындарға газ балонын пайдаланбауды ескертуде. Егер де адамдар мамандардың кеңесіне құлақ аспаса, 5 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынады. Шухов көшесі 38 мекенжай бойынша орналасқан жатақхана. Мұнда 153 бөлмеде 148 адам тұрады. Адамдардың қауіпсіздігі үшін құтқарушылар мұндағыларға газ балонын қолдануға тыйым салынатындығын ескерту мақсатында рейд ұйымдастыруда. Хранение, использование газа балонын нужно убрать. Кей тұрғындар үйлерінде болмады ма? Әлде рейд жүріп жатқан көріп жасқанды ма? Әйтеуір басым көпшілігі есіктерін ашпады. Ал бөлмелерінде болған жандардың барлығы да газ балонын пайдаланады екен. Өйткені электр плитаға қарағанда арзан әрі ыңғайлы. Маған мамандар электр плитаға көшу қажеттігін айтты. Газ балоны жарық сөніп қалған кезде ыңғайлы, әрі жарыққа төлеу арзан болады. Бірақ қауіпсіздік маңыздырақ, енді мамандардың кеңесіне сүйенемін. Бұл рейдті құтқарушылар өрт қауіпсіздігі айлығы аясында ұйымдастырып отыр. Газ балонын көп қабатты тұрғын үйде пайдалануға қатаң тыйым салынады. Өйткені алда жалда оқыс оқиға орын алғанда арты соқпақты болуы мүмкін. 9 числа. Маусымның 9 күні жақын маңда орналасқан Шоғыл көшесі 30 мекен жайындағы баспанада газ балонын дұрыс пайдаланбаудың салдарынан өрт шыққан. Абырой болғанда адам шығыны жоқ. Сол себепті көп қабатты үйде тұратындарға, егер де орталықтандырған газ жүйесіне қосылмаған болсаңыздар, электр плитаға көшуге кеңес береміз. Тұрғындармен тілдескен құтқарушылар барлығына электр плитаға көшуді кеңес етіп, өрт қауіпсіздігі жайында жаднамалар таратты. Придется, конечно, нам менять. Құтқарушы мамандардың кеңесінен кейін қазір тұрғындармен жиын өткіземін. Газ балонын алып тастауды тағы айтып, қауіпсіздік шараларына көшеміз. Көрнекі жерге жарнама орнатамыз. Шынымен де оқыс оқиға орын алса, көп адам зардап шегуі мүмкін. Төтенше жағдайлар департаментінің мамандары алдағы уақытта нақ осы жатақханада тағы бір мәрте рейд ұйымдастырмақ. Ол кезде өрт сөндірушілердің кеңесін елемегендерге айыппұл салынады. Оның көлемі 5 айлық есептік көрсеткіш. Риат Шони, Жылысбек Ермұханов, муниципалдық телеарна.